Ал Францияда жергілікті жұрт тұтынатын электр энергиясының шамамен 70% атом электр станциясында өндіріледі. Ал дәл осы аймақта 100 000 адам қоныстанған. Атом электр станциясы маңында өмір сүрудің қандай тиімді тұстары бар? Сол ауылдың біріне барған тілшіміз жергілікті жұртпен тілдесіп қайтқан еді. Бейнематериалға зер салайық. Бұл Францияның Дампьер-ан-Бюрли елді мекені. Ауылдан бірнеше шақырым жерде атом электр станциясы орналасқан. Елдегі осы ең үлкен ядролық реакторлар паркінен шамамен 10 шақырымдай қашықта 630 000-ға жуық адам тұрады. 4 реакторы бар Дампьер атом электр станциясы Франциядағы электр энергиясының шамамен 7% өндіреді. Луар аймағының тұрғындары 40 жылдан бері нысан маңында тұрады. Кейінгі жылдары ауыл халқының саны 3 есе өскен. Я атом электр станциясы маңында өмір сүрудің біраз ерекшеліктері бар. Бірақ станция жанындағы елді мекен тұрғындары атом энергетикасынан еш қорықпайды. Өйткені олар атом электр станциясының қауіпсіз екенін жақсы біледі. Оның үстінде АЭС жанында орын тепкен елді мекендер қазыналы аймақтарға жатады. Тұтас аймақтың экономикасы үшінде маңызы орасан. Жергілікті тұрғындар электр станциясының жұмысымен жақсы таныс. Ондағы процесті тамашалау үшін нысанаға арнайы рұқсатпен кіріп көре алады. Бірақ бақылаушы орган мен ақпараттандыру комиссиясы станцияға кім келсе де, ол қызметкер, билік өкілі, белсенді немесе қарапайым тұрғын болсын, қатаң қадағалайды. Атом электр станциясы қайнаған тіршіліктің қақ ортасында орналасқан. Сол себепті мұнда қоныстанған жергілікті халықпен сенімді байланыс орнату өте маңызды. Мұндай сенім ашық пікір, үгіт-насихат және түсіндірме жұмыстар арқылы жүзеге асырылады. Бұл жұмыстарда жергілікті ақпараттандыру комиссиясы, депутаттар, қауымдастық өкілдері және тұрғындардың көмегімен жүйелі жүргізіп отыр. Ауыл адамдары атом электр станциясының маңында тіршілік етудің тиімді тұстарымен бөлісуге дайын. Айтуларынша жұрттың көбі нысан қолданысқа енгізілген кезде көшіп келген. Біз атом электр станциясының қауіпсіздігі үшін еш алаңдаған емеспіз. Тұрмысымыз жақсы. Станцияның салынуымен жаңа жұмыс орындары ашылып, сауда-саттық пен медицина қызметінің дамуына ықпал етті. Жастар жұмыспен қамтылған. Бұл нысан болмаса, Дампьер елді мекені қазіргідей дамымас еді. Мен мұнда жұмыс барысымен келдім. Бірнеше жыл Дампьер, АЭС-та жұмыс істедім. Қазір Савадан кеттім, бірақ мұндағы тіршіліктің көңіліме қонғаны сол, бір жолата қалуға шешім қабылдадым. Менің келіншегім осы ауылда туған, бірақ біраз жыл бұрын оқуға кеткен. Біз мұнда тұрақтап қаламыз деп ойлаған жоқпыз. Ауылды бір көргеннен қатты ұнаттым. Халқы мейірімді, тұрмысы қолайлы. Ал АЭС-қа келсек, одан қорықпаймыз. Өйткені халықтың қауіпсіздігі үшін барлығы жасалған. Бұған дейін тек қой өсірумен айналысқан жергілікті жұрт атом электр станциясы пайдалануға берілгелі тұрақты жұмыспен қамтылған. Ауыл кейпі адам сенгісіз өзгерген. Дүкеннен бастап, наубайхана, емдеу орындары, пошта, мейрамхана сияқты тұрмысқа қажеттінің бәрі жұмыс істеп тұр. Жанымызда атом электр станциясы орналаспағанда елді мекен сіз көргендей болмас еді. Наубайханамызда түрлі тәтті тоқаш пісіріп сатамыз. Тұтынушыларымыздың басым бөлігі станция қызметкерлері. Франция көшелерінде гүлзарлар мен жасыл желек неғұрлым көп болса, өмір сүру сапасының ұлттық құндылығы соғұрлым жоғары екенін білдіреді. Атом электр станциясына жақын орналасқан Дампьер-ан-Бюрли елді мекені аталған талапқа сай, айналасы жайқалған гүл мен жасыл желекке толы. Ауыл халқының да көңілі тоқ. Әсия Нұрлыбаева, Әлия Сыздықова, 24 KZ, Луар, Франция.